Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Айдана. Банан қосылған кекс пісіретін боламыз. Алдымен бір бананымызды ашып, осылай вилканың көмегімен, шанышқының көмегімен бананымызды майдалап езіп алатын боламыз. Бананымыздың бәрін езіп, осылай сүйек масса етіп, барлығын езіп аламыз. Сосын оның үстінен 2 жұмыртқамызды саламыз. Оның үстінен 4 ас қасық қантымызды саламыз. Массамызды осылай жақсылап араластырып жүріп, оның үстінен сүтімізді және сұйық майымызды құямыз. Енді қамыр қопсытқышымызды және електен өткізілген ұнымызды саламыз. Сосын барлық массаны жақсылап араластырып аламыз. Осылай видеодағыдай қоюлықта болу қажет. Осы уақытта печкамызды қыздырып, осындай кекстің қалыптарына алып, бір қасықтан, бір ас қасықтан қамырымызды салып шығатын боламыз. Жалпы градуста 25 минутта пісіріп алатын боламыз. Осымен біздің кекстеріміз дайын, достар. Достар, каналға тіркеліп, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айдана, рецептпен жасап көріңіздер. Қош сау болыңыздар.